Халқымызда бөріден қорыққан орманға бармайды деген сөз бар. Ал Абай облысында жүрек жұтқан нәзік жанды әйелдер ерлермен бірдей орман күзетіп жүр. Қылқан жапырақты қарағайлы орманды сақтаудың машақатын кез келген орманшы жақсы білет. Қару асынған браконьерлер мен соғана қаңшылармен күресу тағы бар. Табиғи байлығымызға қызғыштай қорып жүрген әйелдер жайлы Абай облысындағы меншікті тілшіміз Саруар Қабдолла айтып береді. Елмира Құрманова Семей орманы табиғи резерватындағы Ақкөл орманшылығында 10 жылдан бері қызмет атқарып келеді. Аграрлық техникалық колледжді тәмамдаған соң еңбек жолын орман күзетшісі болып бастаған. Ал қазіргі қызметі аумақты қорғау инспекторы. Жұмыс барысында өзіне сеніп тапсырылған орман алқабын жиі аралап бақылау жүргізіп отырады. Мен басында ойлағанмын, мен кішкене қиындау болады деп. Жоқ, жақсы. Ұнайды маған. Табиғатын ұнайды. Лесниктердің формаларын негізі ұнайды жүргенде қарағайда. Негізі әйел адамға қиын емес деп ойлаймын. Егер өзінің мамандығын, өзінің жұмысын жақсы көрсе, қиын емес деп ойлаймын. Мысалы, әйел адам біледі ғой өзінің жауапкершілігін, өзінің жұмысын деген сияқты. Қызығушылық болса, онда істейді ол жұмысты. Елмираның анасы мен екі ағасы да орман шаруашылығында қызмет етеді. Мамандық таңдауға отбасы себеп болған екен. Патрульге шыққанда сол, ну, примерно бір 20-30 шақырым, не машинамен жүреміз, содан кейін қарағайдың ішіне қарап, бір 5-6 шақырым тексереміз. Ештеңе жоқ па, там самоволка жоқ па, біреу кірген жоқ па. Жан жануарларды тоже қорғаймыз оларды да, өздері нелері бар, шөптері бар, ағаш бар, береза дейді ғой орысша. Соның несін, как веткаларын жинап, оларды тоже жинап, оларды тоже кептіріп, одан кейін жазда жинаймыз. Қыста уже оларды, получается, іліп, оларға береміз. Орманшы болу оңай емес. Көшет отырғызу, заңсыз ағаш кесушілермен күресу, өртке тосқауыл қою осының бәрі орманшының міндеті. Жауапкершілігі жоғары жұмысты әйел адамның қатынсыз атқару екі талай, дейді орманшы ер азаматтың. Ну, в сфере лесничества без женщин, как бы, здесь не обойтись, на них тоже держится. Орман шаруашылығында әйелдер қауымысы жұмыс істеу мүмкін емес. Олар орманды қалпына келтіру жұмыстарында орманды қорғауға үлкен үлес қосады. Олар әрқашан ұжымға тірек, қолдау, өздерінің жұмысын жақсы біледі. Берілген тапсырманы мүлтіксіз орындайды. Елмираға келсек, ол өте еңбек қор, ұжымда беделді, өз ісінің білгір маманы. В разных филиалах, так что женщины это... Айта кетерлік жайт, Абай облысындағы Семей орманы резерватында бүгінгі таңда 400-ге жуық қыз келіншек еңбек етеді. Саруар Қабдолла, Түркістан 24, Абай облысынан.